Бәріңіз сәлем достар, сіздермен мен Дамир достар. Достар, жақында бір сериал түсіріледі. Менің Даник деген арнамда. Сол Даник деген арнамда бір сериал түсіріп, Даникті описание қалдырамын. Сол сериалдарды көресің. Даник деген бір кино түсіріліп бастайды. Кино дегенде сериалы түсіріп бастайды Даник деген аккаунтымда. Сериалдар түсіріп бастайды. Роблокстан ба, Майнкрафттан ба, екеуінің біреуінен. Сол екеуінің сериал түсіріп бастайды. Короче, сол сериалын тамашалаңдар. Көру үшін тіркелуді ұмытпаңдар, лайк басуды. Сендермен мен Дамир, давайте деп тіркелесіңдер деген ойдамын енді. Енді описание қалдырамын.